Сәлем оқырман, бүгін кешкі асқа дәл осындай пигоди дайындайтын боламын. Бірінші кезекте жылы суға 2 қасық қант салып, оның үстінен ашытқы салып, барлығы ерігенге дейін бір келкетіп араластырамыз. Арнама салынып жатқан өзге де рецептерді жіберіп алмас үшін бірінші кезекте подписаться батырмасын басып, арнаға тіркеліп қоюыңызды сұраймын. Енді бұл массамыздың үстінен 400 грамм ұн салып, оның барлығын араластырамыз. Ешқандай да түйіршік қалмау керек. Бір келкетіп араластырып, бетін жауып, шамамен 15 минутқа жылы жерге ашыту үшін қойып қоямыз. Қалған ұнды және тұзды осы ашытқымыз дайын болғаннан кейін соның үстінен салып, қамыр ашытатын боламыз. Біздің ашытқымыз дайын болғанға дейін пигодидің салмасына, яғни фаршына кірісе берсек болады. Бізде орам жапырақ, тартылған ет, сарымсақ және пияз. Барлығын біріктіріп салып, оның үстінен приправа, перец, кез келген дәмдеуіштерді салып, және үстінен аздаған сұйық май құйып, барлығын бірге араластырамыз. Фаршымыз бізде құрғақ болмайды, сұйық майды аз ғана құйсаңыздар жеткілікті, себебі бұның құрамында орам жапырақ және пияз көп болғандықтан, сонда фаршымыз сочный, сулы, өте жақсы болып шығады. Тұзын, бұрышын, қосатын дәмдеуіштердің барлығын өзіңіздің қалауыңыз бойынша дәміне қарай саласыз. Және біздің орам жапырақ жұмсарғанға дейін осылай жақсылап араластырып аламыз. Қолыңыздың күшін салып, одан кейін біраз дәмі бір-біріне сіңу үшін қалдырып қойып қоямыз. Біз фаршымызды дайындап болғанша ашытқымыз да дайын болып қалды. Енді 700 грамм ұнның үстінен керекті мөлшерде тұзымызды салып, осы ашытқының үстінен салып отырып, қамыр илейміз. Біздің қамырымыз кішкене қоюлана бастағанда, осылай үстелдің үстіне сәл ғана сұйық май құйып, соның үстінде илеп басын біріктіруіміз керек. Көп мөлшерде шамадан тыс ұн қосып қажет емес, бұл ашыған қамыр болғандықтан кішкене жұмсақ болғаны дұрыс. Және осылай салафанмен не болмаса бір ыдыспен бетін жауып, біраз уақытқа қойып қоямыз. Шамамен 10 минуттан кейін тағы да көтеріліп, жақсы болып ашиды. Сол кезде бұны күлшелерге бөліп, пигодиімізді түюді бастаймыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай тағы да көтерілген. Енді осыны қолымызды майлап алып, майда бөліктерге бөліп, дөңгелектеп қойып аламыз. Бұл бізде ашқан қамыр болғандықтан манты сияқты емес, түйгеннен кейін 2-3 есе үлкейетін болады, піскен кезде тағы да үлкейеді. Сондықтан да күлшелеріңізді барынша кіші қылуға тырысыңыздар. Міне бізде ашытқан қамырымыздан 20 тал пигоди шықты. Осы күлшелердің бетін жауып, енді шетінен түюге кірісеміз. Бірінші мантаваркамызды жақсылап майлап алып, осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай салмасын салып, оны жақсылап, қатылап түйіп аламыз және қайнап тұрған суда шамамен 45 минутта пісіреміз. Міне біздің пигодиларымыз дайын болды. Бұл сондай тоқ тағам, ортасында көріп тұрғандарыңыздай құрғақ емес, және дәміне қарай аджика, не болмаса осындай соустарды құйып, және оның үстінен осындай салат салып, жақсылап дастарханға ұсынатын боламыз. Осындай соус және корей салаты өте жақсы толықтырады біздің пигодиді, және ортасы да сондай сулы, өте жақсы болып, ал сыртындағы наны тоқ болып шығады. Ортасын өздеріңіз видеода көріп тұрғандай. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сондай тоқ, кішкентай балаларға бергенге де өте ыңғайлы тағам. Сіздермен болған Айкерім, арнаға жазылып, міндетті түрде ойларыңызбен бөлісіп, қолдау білдіріп, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға көп-көп рахмет.